Ал, Қазы қағып, ал, бісміллә, міне. Мешітіміздің, ауылымыздың мешітінде Қазы қағып жатыр. Мешіттің орнына жер. Осыдан бір азғантай ғана уақыт бұрын осы жерде бір қамыс басып жатқан, топырақ болып жатқан ауылдың шетіндегі бос жер еді. Азғантай ғана уақыттың ішінде Алланың үйі, Құдайдың үйі бір бой көтеріп, халықтың қолдануына берілгелі жатыр. Мұнда сіздердің, менің оқырмандарымның баршасының үлесі бар. Достар болып салған достық мешіті бір игілікке толы болсын, Құдай қаласа. Достардың қандай болатындығын және достықпен иық тірескен кезде қандай-қандай жақсы істердің атқарылатындығын бауырларымыз бүгін көрсетіп отыр. Бұл мешітке үлес қосқан 100 теңге, 10 теңге, 50 теңге, қол күші, ақшалай қалай көмектесті, сол бүкіл қазақстандықтарға алғыс айтамыз және ол кісілердің барлығын осы достық мешітіне үлес қосқан біздің достарымыз деп санаймыз. Достықтың, иншалла, жаршысы болатын қасиетті орын болғай. Осы елдің бір-біріне мейірімділігін арттыратын, ауызбіршілігін нығайтатын, бірлігін насихаттайтын қасиетті орынға айналғай деп Алладан тілейміз. Жақсы ниет іске асады. Аллаға шүкір, мен де қуаныштымын. Бүгін осы ауылға келіп, сіздермен бірге болғаным үшін, сіздердің қуаныштарды көргенім үшін, әрине, мен қуаныштымын. Ол үшін Аллаға мақтау айтамын.